Саламатсыздар ма? Бүгін сіздермен коррозия және материалдарды қорғау пәні оқытамыз. Менің атым Дәрінбекова Айкен Қамзаевна. Мен НТМ кафедраның доцентімін, ғылыми техникалық кандидатымын. Бүгін бірінші дәріс. Дәрістің жоспары коррозия түсінігі, коррозияның пайда болуының негізі, коррозияның процесінің классификациясы, залал келтірілді, металдар мен құймалардың қоршаған ортамен өзара әрекеттесуімен химиялық бұзылуын металдардың коррозиясы деп айтады. Дүние жүзінде балқылатын болаттардың 1/4 бөлігі, яғни ондаған миллион тоннасы коррозия нәтижесінде жоғалады. Мұнда үлкен цифры шындықтың көлемін жоғалтуда қамтын көрсетіледі. Коррозиядан тек қана металдар емес, үлкен еңбектер істелген күрделі формасымен дәл өлшімдеге көрсетпей дайын бұйымдары қирайды. Бұл бұйымдардың құны жасалған металдардың құнынан әлдеше жоғары. Коррозияның мынадай атмосфералық құбырластан әсерінен, жауын шашыннан, температурасын түсінен, желден болады. Нәтиже коррозия металдың топтыққа айналу міндетті емес. Коррозия өнімдері ортасында гидроксидтер мен хлорид және басқа қышқыл тұздар болады. Кез келген металл тотығу жағдайын өтеу, металл оксидтер мен сол металлмен салыстырғанда өте жоғары тұрақталығымен байланысты болады. Химиялық реакцияның әдетте энергияның бөлуін мен сіңірілу жүретін белгілі. Бірінші жағдайда реакция өніме жақындайтын энергия қалдықтары алғашқы өнімнен аз. Екінші жағдайда керісінше. Мұндай өзгерістің санын бақылауға бос энергия немесе гипс энергия түсінігі кіреді. Берілген реакция негізінде жүретін реакция үшін бұл өлшімдерін өзгерту тұрақты температура мен қасында жүретін максималдық жұмысқа тең. Бұдан шығатыны реакция гипс энергиясы өзгеру үшін теріс. Энергия бөлініп жүретін, яғни алғашқы өнімде қарағанда өнімде оның қалдыратын аз болады. Мұнда реакциялар сіз дегенімен жүреді. Стандарттық жағдайда кейбір металдардың оттегімен реакция гипс энергиясымен қалай өзгеруін анықтамадан қарауға болады. Металл оксидтер гипс энергиясының көрсетілген кестесе барлық жағдайларда гипс энергиясы теріс, мұнан сол металдардың оксидтері тұрақты екенін көруге болады. Бұдан қорытынды шығарсақ, бұл металдарды бос күнде тұрақты емес атмосферада өттегі түзіліп тотыққа айналады. Тот басу ортаны тозылып, тот басу немесе агрессияшыл деп айтады. Сыртқы ортадағы тот басу әсер етеудің металға қабілеттегін тот басу біріктік деп айтамыз. Нәтижесінде металмен
әсерлесу және тот басу ортадан химиялық қосылу тот басудың азық түлігі пайда болады. Металдардың және қорытпаның қирау әрекеттестік нәтижесінде пайда болу мүмкін. Химиялық, электрохимиялық, биологиялық, радиациялық және сыртқы ортадағы механикалық әрекеттестік. Эрозия деп құрылыс материалдардың механикалық қирауын айтамыз. Тот басу және эрозия үрдістері қинау кезіндегі машинамен ағу тиіс, мысалы, насос кезіндегі жұмыс, металдардың қабілеттілігі тот басу қозғалысына қарсы тұратын ішкі ортаны тот басу біріктік деп айтады. Тот басу металдың негізге себебі олардың термодинамикалық аумасы. Термодинамика өз-өзіне ағын үрдістік аппараттық қабілеттерін береді. Сонымен бірге тот басу бірілген сыртқы шарттар бойынша да химиялық қосылыстың термодинамикалық тұрақтылығы белгі және изобарлық потенциалдың өлшемінің өзгеру G, яғни дельта G белгісінің білу кезінде ағын үрдістерін мүмкіндігін анықтауға болады. Тот басу үрдістің жылғымдағы бір уақытта қозғалатын көп факторға тәуелді. Сыртқы және ішкі. Бірінші агрессияшыл орта құрамын және ағын үрдіс шартын мінездейді. Температураны, қысымды, гидродинамикалық шарттар. Екінші метал табиғатын, оның дайындау технологиясын, қорытпа құрамын, құрылыс үлгісін, ішкі күш салуын, жазықтың күйін мінездейді. Тот басу үрдісін жылдамдық ықтымайтылығын ақпаратты және қорытынды үрдістің әр түрлі факторларға әсер ететін кинетикалық зерттеуді береді. Тот басу үрдіс газдағы қатты зат немесе сұйықтық кезінде әсерлесетін бөлім фазасын шекарасында ағады. Мұндай әрекеттестік механизм гетероген деп айтады. Гетерогендік үрдістің ең оңай сұлбасын келесе басты кезеңдерден қарастыруға болады. Бірінші, жазықтық бөлім фазасын затты тасымалдан әсерін тігізу. Екінші, химиялық әрекеттесу. Үшінші, кет арпа аймақтан азық түлік әсерлесін бұруы. Сұлба кезінен қайсысы болса да қарапайым сатыдан жүйелік түрде ағатын параллельдік іргелестіріп тұрады. Әр түрлі тот басу түрлері бірнеше білгілер бойынша топтастырылады. Бірінші, орта бойынша металдардың механизм әсерлесу.
Тут басу орта түрі жаз шыншы жазықтықта немесе металл көлемдеге тот басудың қирау түрі геометриялық мінезде негі төртінші қосымша әсірлесу мінездемесі тот басу орта қозғалыспен металл бір уақытқа түсіру. Механизм әсірлесу металл тот басуын екі негізге түрін айырлады. Химиялық және электрохимиялық, әсіресе микробиологиялық және радиациялық тот басу ерекше бөледі. Агрессиялық орта түрде металл қирау үрдісінде қатысатын газдық атмосфералық электролиттік ерітінділерді, жерасты және сұйықтарды тот басу электролит еместегі және тағы бір айырылады. Металл жазықтығынан мінездемесі бойынша өзгеру және оның физико-химиялық қасиеті орта қандай да болмасын тәуелді емес тот басуын қирауы келесі түрлері бөлінеді. Бірінші, егер де жазықты металл тот басумен қамтыса, онда ол түрде жалпы немес тұтас тот басу деп айтады. Тұтас тот басу металл жазықтығынан тереңдегіге тот басу қирауына байланысты бірлікті және бір келікке емес деп бөлінеді. Тұтас тот басу Тұтас тот басу ең қауіпті түрлерінде бірі материалмен орындалған аспап немесе оның бөлек түйірі. Азын аулақ өзінен төзімділік қасиеттері жоғалтады. Екінші, жерлікті тот басу кезінде металл жазықтығынан бөлек бөлімдері қирайды. Жергілікте тот басу бірдей емес дәрежелік қирауды жүзеге асырады. Жергілікті тот басудың мінездемелік түрі болып дақ тәріздес тот басу жара, нүктілік және жазылықтық үсті шақтың және кристалл аралық болып табылады. Дақ тәріздес тот басу салыстырмалы үлкен емес тереңдетке жазықтық металдардың бөлек бөлімдерінің қирауы. Мысалы, теңіз суындағы тот басу жез. Жара тәріздес тот басу. Дақ тәріздес тот басудан айырмашылығы үлкен тереңдігі металл қабатының кіруінде болып табылады. Өтпелігі қайғақ ұлғайтқыш нүктелік тот басу питинг. Металдарды қираудағы нүктелік жеңілімен байланысты. Теңіз судағы тот баспайтын болат тот басу. Жазықтық үсте тот басуы, яғни ереже бойынша қорғаныс қабықшылары, қабықларды және тағы бөлек бөлімдерді қирайды. Сондықтан металл көбінесе жазықтық үстінде қирайды. Және азық түлік тот басу үшке металда жоғарыланады. Жерлікті тот басуын ең қалыпты түрі кристалл аралық тот басу. Металл дәнін қиратпай-ақ біріктік
шекарасынын төрүндөгү жылжыйды. Сүрүге дегистерине арналган агызуу аймагы үшін таратпалушы дегіз түрінде кышақтық тот басу мінезделген. Жерлікті тот басу тұтас тот басуға қарағанда көбірек қауіпті болады. Аспап қабырғасынан беріктік сапасының төмендеуі мүмкін немесе өтпелі жел женулі және аспаптық геометриялық қиыруына әкеліп соғады. Үшінші, үріктеу тот басу құртпауға ұшырайды. Бірнеше құрылыс құрамын және қатты ертінділеге құртпа түрін құрады. Бірнеше жағдайда тот басу құрылыстық үріктеу деп аталады. Ал екінші жинақ іріктеу. Мысалы, құрылыстық іріктеу тот басу олюм бойынша сүр шойын қозғалысын графитизациясы ферриттік және перлиттік ерітінде құрылысында байланысты жұмсақ салмақты графиттің қанқа пайда болады. Мысалы, жинақтық іріктеу тот басуы сүр қышқылдағы ертіндегі қалайы жез үрдісі. Қалайы қорытпысының қосыласын және жазылықты ағы мыс шөгі тесік-тесік болады. Тот басу жағдай арасында қосымша қосыласы кезінде мінездеме бойынша келесі бөлуге болады. Тот басу шынытау. Бірінші, тот басу шынытау металл тот басуын аймақ қозғалысын механикалық тоқтау дамуы. Екінші, қажылу кезіндегі тот басу. Эрозия тот басу. Тот басу орталығы бір уақыттағы металдардың қирауы және қажылу күші. Үшінші, кавитациялық тот басу агрессияшыл ортадағы ру қозғалысын және бір қалыпты тот басу металл қирауы тот басу бұрында күрек тарағы. Коррозия әр түрлі металдың үстіндегі қабатынан басталып оның түбіне дейін тарайды. Бұл кезде металдың сыртқы түрі өзгеріледі. Яғни оның бетінде коррозия өнімдерін толғыралған қыбыршақтар, яғни шұңқырлар пайда болады. Металдардың коррозияға ұшыратын сипатта бойынша келесі түрлері бөледі. Тұтас коррозия. Коррозия орта әсересі болған металдық құрылымның бетінде толығымен коррозия ұшырылау. Жергілік коррозия. Металдық құрылым бетінде жеке түрлерін коррозиясы. Жергілік коррозиясының келесі түрлері бар. Дақтық. Диаметр металдардың коррозиясы ұшырылған қабатының тірегінде үлкен жеке дақтық түрінде коррозиясы. Ойыпты. Диаметр олардың тірегінде сәйкес келетін жеке қуыс түріндегі коррозия. Нүктілі немесе питин коррозия диаметр 0,1-2 мм болатын көптеген жеке нүктері түрінде. Тесіп өткен коррозия. Метал бетіне астық коррозия. Металдың кеуіне алып келетін метал үстіне астына тарайтын коррозия. К
Кристаллит аралык коррозия. Кристаллит аралык коррозия металдардын кристаллардырынын шектерине тарайды. Бирок металдардын үстүнде бетине түрү өзгермейди. Коррозиялык шыныктау. Металдардын коррозия кажуу салдарынан болган коррозиянын шыктануу пайда болуу. Коррозиялык бузулустар арасындагы шагын топтарга бөлүнөтүн 11 негизги топтарды ажыратады. Биринчи бирыңгай коррозия. Экинчи жергиликтүү коррозия. Үчүнчү дактар аркылуу коррозия. Төртүнчү коррозиялык жара. Бесинчи питинг коррозия. Алтынчы бет астындагы коррозия. Жетинчи кабаттык коррозия. Сегизинчи кристаллит аралык коррозия. Тогузунчу транскристаллиттик коррозия. Онунчу тандамалык коррозия. И 11-ші сирек жарыкшак түрүндө коррозия. Осындай коррозиялар болады. Ал осымен лекция бітті. Рахмет.